Гүлнұр Асқарова тегін өткізген шеберлік сабағына тігіншілік, кесте тігу, тоқу секілді істен хабары қолының ебі бар қыз-келіншек жиналды. Олар өз-өздерін әрмен қарай дамытқысы келеді. Тігін тігетін Ақтоты Ақкенжина қазір бала күтімімен үйінде отыр. Кез басу қанымызда бар нәрсе, мүмкіндік барда неге бойымыздағы қабілеттерімізді оятпасқа, дейді ол. Осы шебер класына келдім. Болашақта өзім кәсіп ашқым келеді, тігін тігемін. Сол осы Гүлнұр ханымға үлкен рахмет, осындай шебер класстар жиі болып тұрсын. Тігін тігу, киіз басу ол әйел адамға тән нәрсе деп ойлаймын, сондықтан бос ханымдар үйде отырмай осы кәсіппен айналысыңыздар деп тілектеспін. Шебер Гүлнұр Асқарова да киіз басуды әжесінен, анасынан үйренген. Бұрынғыдай қой қырқып, жүн түтетін емес, қажет шикізатты сатып алуға болады. Дайын боялған жұмсақ таза жүннен бүгінде әшекей бұйымдардан бастап, сырмақ текеметтерге дейін басуға болады. Жоспар енді өзім мастерской ашып, соған налоговыйды тіркеліп, жеке кәсіпкер болғым келеді, сол мастер-класс өткізіп, сосын өзім жүннен бұйымдар жасауға соған дайындалып жатырмын. Шәкірттерімнен адамдар табылып атса, бірігіп жасауға болады деп ойлаймын. Гүлнұр Асқарова қазір қолынан келетін істі кәсіпке айналдырғысы келіп жүр. Өзі үйреткен адамдарды қасына жұмысқа алуға да әзір. Айман Болатқызы, Сергей Калашников, Тәулік.